Таксишлер табыстан қақты. Алматыдағы екі ірі автобекет башылығы жолдағы таксишлердің кесірінен тақырға отырдық деп шағым айтты. Жолаушыларды торуылдаған жүргізушілер бекеттен шыққан автобустағы адамдарды арзанға апарамыз деп өздеріне мінгізіп әкететінін автобекет башыларына әлбетте ұнап отырған жоқ. Тіпті жолаушылардың қауіпсіздігіне аяқ асты алаңдаулы екендерін жеткізді. Ал қауіпсіздіктен бұрын әлде ғайда арзан қызмет ұсынатын таксишілердің де өз уәждері бар. Тараптарды тыңдап келген тілшіміз Нұргүл Нұрланқызы жалғастырсын. Қаладағы қай автобекетке барсаңда толып жүрген таксишілер жұртты күтіп алып, қызметтерін жарыса ұсынады. Жолаушыға таласта олардан ойсырай жеңілген автобустар қазір пайданы ұмытқан, яғни қаптаған көлік жүргізушілерінің кесірінен кірістері 10 есеге азайыпты. Жұмыс етпейді, тура автобустың алдынан сүйреп алып кетеді қолмен. Бұрын 400-500 рейс күнде жасағанда, енді қазір 200-150 деген қалып түсіп бара жатыр. Өз көлігімен жолаушы таситындарды мүлдем қууды көздегендер олардың адам өміріне де үлкен қауіп төндіретінін айтады. Жүргізушілері медициналық тексерістен өтпейді, көлікте күнделікті қаралмайды, тіпті техникалық бақылаудың өзінен өтпейді. Заңсыз таксилер сонысымен де қауіпті. Алайда таксишілердікі де күн көрудің қамы, бәрі де басқа жұмыс таппағасын осы кәсіпке келген. Ең қызығы жұртты әрі бері еркін алып жүргендерге жауаптылардың өздері тосқауыл бола алмай отыр. Оларға бірінші болып кәсіпкерлер қауымдастығы шүйліккен, сөйтіп жүріп бекеттерге патруль көліктерін қойдырыпты. Бірақ заңсыз таксишілерді дәл қасында жүрген сақшыларда тәртіпке бағындыра алмаған, яғни олар көз алдарында клиенттерін жинап кетіп жатыр. Ал жолаушылар үшін осы жеңіл көліктер тиімдірек екен. Бағалары да қолжетімді көрінеді, себебі лицензиясыз жүргізушілердің салық төлемейтіні белгілі. Мұндай тасымалдаушылардың талай апатқа себеп болып жатқаны да жасырын емес. Соңғы екі жылда заңсыз тасымалдаушылардың қатысуымен 600 жол апаты тіркелген, оған себеп болғандар көбіне әкімшілік жазамен құтылады. Ал осы мәселеге қатты алаңдаған кәсіпкерлер палатасы автобекеттерге жағалай камера орнату мәселесін көтерген, алайда оның да тиімді боларына күмән бар. Сондықтан құзырлы орындар тезірек мәселенің бір шешімін тапса дейді. Нұргүл Нұрланқызы, Алмас Нұрдос, Алмас Абдешев, КТК, Алматы.